Шымкентте бас мүфти Наурызбай Қажы Таханұлының қатысуымен халықаралық ғылыми-танымдық конференция өтті. Шара барысында онлайн режимде көршілес мемлекеттердің діни басқарма өкілдері мен өзге аймақтық дін қызметкерлері қосылып, ихсан ілімі жайлы баяндама оқыды. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ұйытқы болуымен өткен Қожа Ахмет Яссауи һәм Ихсан ілімі атты басқосуда Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұқан, сондай-ақ онлайн режимде Өзбекстан мұсылмандар діни басқармасының төраға орынбасары Наиб мүфти Ибрахим Иномов пен Қырғызстан мұсылмандар діни басқарма төрағасының орынбасары Наиб мүфти Абибилла Ажы Қыдырбердиев, белгілі ғалым профессор Досай Кенжетай және де филология ғылымдарының докторы профессор Шамшиден Керім, PhD доктор Мұқан Исахан сынды ғалымдар мен имамдар, өзге де аймақтарда діни қызметкерлер қатысты. Жиында сөз алған бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы ихсан ілімі жайлы баяндама оқып, рухани кемелдену мәніне тоқталды. Бүгін мінекі Алла нәсіп етіп, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы Шымкент шаһарында республикалық Қожа Ахмет Яссауи және ихсан атты конференция өткізіп жатырмыз. Бұл халықаралық конференция. Бүгінгі біздің осы Шымкент шаһарында өтіп жатқан конференциямызға өзіміздің елдегі ғалымдар, жалпы дін танушылар, ислам танушы, тарихшылар және жақын шетелдерден қатысып жатқан біздің баяндамашыларымыз бар. Алла Тағала ниет тілегімізді қабыл етіп, осы бүгінгі жиынымыз, конференциямыз халық үшін, ел үшін пайдалы болуын Алла нәсіп етсін. Әрине, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы өз жұмысында жеті бағытқа басымдылық береді. Соның бірі ихсан бағыты. Бүгінгі конференцияда Қожа Ахмет Яссауи және ихсан атын атауы да осы себепті. Ихсан дегеніміз не? Жалпы пайғамбарымыз хадистерінде, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, ихсан дегеніміз Алланы көріп тұрғандай Аллаға құлшылық ету, немесе Алла мені көріп тұр деп Аллаға құлшылық етуді айтқан. Яғни адам баласы бұл өмірдегі әрбір ісін шынайы жасау, яғни әрбір істеген ісін мені Алла көріп тұр деп шынайы ықласпен таза жасауды біз ихсан деп атаймыз. Халқымызға кеңінен насихаттау үшін осындай шараларды өткізіп жатырмыз. Аллаға шүкір, осы екінші жылға жалғасқан осы ихсан ілімінің төңірегінде халықпен біз кездескен кезімізде осы кітаптарды оқу арқылы олардың көп нәрсені түсінгенін, мейірімді болғанын, жақсы амалдар жасағандарын айтып жатыр. Яғни қоғамға жақсы пайдасын тигізіп жатыр деген сөз. Алла сол ниетімізді қабыл етіп, бір бірімізді сыйлайық, баба жолын ұстанайық, барынша осы еліміздің тұрақтылығына, бірлігіне, ынтымағына қадірлі жамағат үлесімізді қосайық. Баршаға мәлім, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бірнеше жылдан бері еліміздегі мұсылман жамағатына ихсан ілімін дәріптеп келеді. Осы бастама аясында ихсан рухани тәрбие негізі кітабы шыққан болатын. Сайып келгенде мұндағы мақсат дәстүрімізбен біте қайнасқан дінімізді, әдет-ғұрпымызды дәріптеп, жастарды бабалар салған сара жолмен жүруге үндеу екені белгілі. Бүгінгі конференциямыз халықаралық деңгейде өтіп жатыр. Қожа Ахмет Яссауи һәм ихсан ілімі атты ғылыми танымдық конференциямыз бүгінгі таңда жұмысын бастады. Бұны негізгі өткізудегі мақсатымыз жастарымызға тәрбие беру, біздің ғұлама ғалымдарымыздың, шайырларымыздың еңбектерін паш ету, дәріптеу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Екіншіден бұның бір тағы бір үлкен бір жетістігі, пайдасы деп айтуға болады. Қазіргі қаптаған ағымдар бар, секталар бар, соларды күресуде біздің ата-бабаларымызды, тарихымызды, дінімізді баяғы ғұламаларымыздың еңбектерін дәріптей отырып насихаттайтын болсақ, бұл өте бір тиімді болады деген. Біз сол мақсатта осы жұмысты бастап кеттік. Құда қаласа, бүгінгі біздің конференциямызға Өзбекстан, Қырғызстан, Франция елдерінен сондай үлкен ғалымдарымыз өздерінің баяндамасын оқиды. Бұны ұйымдастырып отқан Қазақстан мұсылман діни басқармасы, Құда қаласа, бұл өзінің бір мол жемісін береді деген ойдамыз, Құда қаласа. Айта кетейік, жалпы ғылыми танымдық конференция өткізудегі мақсат жастар арасындағы рухани тәрбиені қайтып, ғұлама ғалымдар еңбектерін насихаттау болып отыр. Бұл ретте келелі кездесудің мәні орасан зор екені айқын. Яссауи ілімінің артында көптеген қабаттар бар. Қазақ үшін, түркі халықтары үшін, жалпы адамзат үшін. Ең бірінші біздің ұлттық болмысымыздың мәйегінде осы ілім жатыр. Бұл ілім Қожа Ахмет Яссауидің ілімі және ихсан деп көрсетіп отыр. Өздеріңіз көрдіңіздер, Қазақстан мұсылмандар дін басқармасы. Ихсан деген бұл Алланы көріп тұрғандай құлшылық жасау деген анықтама. Шын мәнінде Яссауидің ілімі кез келген мәселеде Алламен өлшеуді үйрену, былайша айтқанда адам үшін. Өзі адам мына дүнияға Аллаға сапар шегу үшін келген. Аллаға кез келген жол Аллаға апарады, бірақ
İhsan ilminde bul moraldık, etikalık, kemeldik men baru kerek. Ar men baru kerek. Takabbarlık men joyu kerek. Sonda Allah men ölçü degen söz ne degen söz? Misalga kez kelgen meselede Yasavi'yi karasanız, onun Bahırgani'yi karasanız, ben nadamın, ben cahilmin deyip turadı. Peygamberimizin özü ben umimin deyip turadı. Onun artında Bahırgani aytat, barşa jaksı men jaman, barşa biday men saban deyip turadı. Bu degen söz ben Allah men ölçüp degen söz, adamdar men emes. Allah men ölçüngüzü her daim özün joqqa sanayt, özün tömen sanayt, özün solay. No, takabbarlık joyu degen mesele qoy. Бул биздин Казакстан мусулмандар дин башкармасы азыр канча жылдан бери карай болсо дәстүрлүү мусулмандык түшүнүк арнага келип осуну көтөрүү, жаңыртуу маселесине айналып келе жатыр. Сонун негизги желисинде болсо Ясауидин илими тургандыгын далилдеу, көрсөтүү бир жагынан халыктын мына руханий жаңыруун негиздеудеги осу Казакстан мусулмандар дин башкармасынын ролун көрсөтүү. Осу максатта осы конференция ұйымдастырылып жатыр. Биз аны куптайбыз, колдойбуз. Нурканат Жарылкап, Дулат Эргешбай, Айгак Коомдук телеарнасы.